Сәлеметсіздер ме оқушылар және ата-аналар, сіздер мен Заңғар ағай. Бүгінгі видеомызда алгебра 7-ші сынып атамұра баспасы нөмірі 09, яғни бұл 5-6 сыныптарды қайталау тақырыбындағы 09-ші есеп. Видеоны бастамас бұрын лайк басып қойыңыздар, достарыңызға жіберіп, сұрақтарыңыз болса, видео барысында комментарияға жаза отырыңыздар, барынша жауап беруге тырысатын боламын. Бір ғана есеп емес, барлық есептердің шығару жолы осы тақырыптағы менің арнайы платформамнан таба аласыздар. Сілтемесі видеоның астында болады. Міндетті түрде видеоны көріп болған соң өтіңіздер. Сонымен бастайық. 09, 09-ші есеп. Так, бізде қалай болады? 09, бізде теңдеулер жүйесін шешіңіздер дейді. 09, теңдеулер жүйесін шешіңіздер. Теңдеулер жүйесін шешу деп былай болады. Біріншісі. Ең қарапайым әдісі. Қазір берілгенін жазып алайын. 2x азайтылған 3y тең болады -1-ді. Теңдеулер жүйесі. Ең қарапайым әдісі, бірінші бұл жерде 2 теңдеу берілген ғой, соның бірінші теңдеуінен x-ті табасыздар. Бірінші теңдеуді жазасыздар да, просто міне, бірінші теңдеуді аласыздар да, жазасыздар. И сол жерден x-ті табамыз. X тең болады 2 қосу y. X-ті y арқылы өрнектейміз дейсіздер ме, бәрібір. Мына -y + y көп келді міне. Яғни x-іміз мынаған тең екен. 2 плюс y-ке. Сол 2 плюс y дегенді мына астындағы екінші теңдеудегі x-тің орнына қоя саласыздар ғой. Көрдіңіздер ме? 2 көбейтілген x емес, мынаны жазам. 2 қосылған y деп. -3y тең болады -1. Мен осы жерден y-ті тауып аламын мына жерден. 4 жақшаны ашатын болсақ осылай болады. -1. 4 мына жерде 2y -3y дегеніміз бізде -y дегенді береді, тең болады -1. -1 бері қарай +1 болып келсін, ал -y +y болып барсын. 4-ке 1-ді қосатын болсақ 5. Y-тің мәні 5-ке тең екен. Мына x-ті табу үшін не істейміз? Сол y-тің орнына 5-ті қоямыз. 7 болады. Сонда жауабы 7 мен 5. Мінекей. Ең қарапайым әдісі осы. Басқа да әдістері бар. Алмастыру енгізу. Жаңағы көбейту әдісімен де шығаратыны бар қазір. Так, бұл біріншісі болды, я. Енді екіншісі. Екіншісін сол басқа әдісімен шығарып көрсетейін балалар сіздерге. Екіншісін басқа әдісімен шығарып көрсетейін. Мысалы, екіншісіне былай дейді. 4x тең болады -6y дейді. Ал астында 7y -2x тең болады 20. Мына жердегі 4x -6y дегенді екі жағында 2-ге бөліп жіберуге болады. Осы теңдеуді аламын да, осы 4x тең -6y деген теңдеуді аламын да, екі жағында 2-ге бөліп жіберем. Бөлу 2 деп қоя салайық. Сонда бізде 2x тең болады -3y болады. Яғни, қараңыздар, 2x дегеннің мәні, -3y-ға тең деп тұр. Осы -3y-ді аласыздар, мына 2x-ті қоя саласыздар, болды ма? Міне, 2x-тің мәні -3y қой. Қойды, қараңыздар. 7y азайту бар. Мына азайту деген бөлек. 2x-тің орнына жақшамен -3y-ді қоямын. Осын шатаспаңыздар. Міне. Жай былай жазып қойсаңыздар қате болып қалады. Мына азайту бөлек, мына жердегі азайту бөлек, и потом мынаның өзінің минусы бөлек. Міне. Көрдіңіздер ма? Сонда 2 минусқа плюс болды, жақшаны ашқан кезде плюс болып кетеді. Тең болады 20. 7y-ға 3y қосатын болсақ, 10y тең болады 20. 20-ны 10-ға бөлетін болсақ, бізде 2. Y-тің мәні 2 шықты, и бар неге қоямыз? 2x тең болады -3 көбейтілген 2. Сонда x дегеніміз бізде -3-ті береді. -3 те 2 деген жауапты аласыздар. Міне осылай да орындауға болады, мүмкіндік болса, да? Үшіншісінде басқа әдіспен шығарып көрсетейін сіздерге. Жаңа біріншісі қарапайым жай ғана алмастыру әдісі балалар, біріншісі қарапайым. Оны кез келген есепті солай шығарсаңыздар болады. Үшіншісі 8x азайтылған 3y тең болады 7. Мына жерде 3x қосылған y тең болады 9. Мына жерде қосу әдісімен шығаруға болады. Қосу әдісі дегеніміз қалай? Мен мына y-ті көріп тұрмын қазір. Таңбалары әртүрлі. Сол таңбалары әртүрлі болу керек, и алдында тұрған коэффициенттер бірдей болу керек. Енді 3-ке нешені көбейтсек те 8 болмайды. Сондықтан біз мына жақта y-ге 3-ті көбейтсек, мына екеуін бірдей қылуға болады екен. Қараңыздар, мен қазір астындағы теңдеуді 3-ке көбейтемін деп жазып қоямын. Сонда не пайда болады қараңыздар? Жоғарыда тұрған теңдеу ештеңе өзгертпейді. Жоғарыда теңдеу өзгермейді. Ал астындағы теңдеу 9x қосылған. Бәрін 3-ті көбейтіп жазсыздар ғой. 3y тең болады 9 жердегі 3 27. Міне, не көріп тұрмыз?
3y, 3y бірдей болып тұрды, таңбалар әртүрлі болып тұр. Осы жағдайда екі теңдеуді бір-біріне қосып жіберсеңіздер 9x-қа 8x қосса 17x болады. Ал -y-ға +y-ді қосса 0 болады балалар. Сол y-тар жойылып кетеді. Көрдіңіздер ма не үшін керек? И мына жерде біз 27-ге 7-ні қосамыз 34 болады. 34-ті 17-ге бөлетін болсақ 2 деген жауапты аламыз. X-тің мәні 2 екен. Міне осылай тауып аламыз. Енді өзімізге ыңғайлы мына теңдеуге қоя салайық. X-тің орнына 2-ні 3 көбейтілген 2 плюс y тең болады 9. Мынау 6 болады. Сонда y-тің мәні бізде болады 3. 2 и 3. Осындай жауапты аламыз. Көрдіңіздер ма? Так, қазір қараңыздар. Мен 4-сін орнына көрсетемін, сосын 5 және 6-ны өздеріңіз орындайсыздар, жарай ма? 4-сін қараңыздар. 2 x қосылған y минус x тең болады минус 6. И потом 3x минус x минус y тең болады 0. Өзіміздің білетін бірінші әдісімізбен орындай берсек болады, балалар. Бұл жағдайдан естейміз. Бірінші теңдеуді алайық та орындайық. Мына жақшын ашайық. 2x қосылған 2y минус x минус 6 жіктік, е? 2x-тан x-ті азайтатын болса, жағына 1x болып қалады. Мінекей. Енді екінші теңдеуді орындайық. Ақшамдайық. 3x жақшын ашатын болсақ, мына жерде минус таңбасы болатын болса, ішіндегі таңбалар өзгереді. Мына +x-іміз -x болады, -y-іміз +y болады, тең 0. 3x-тан x-ті азайтатын болса, 2x қосылған y тең болады 0 болады. Мінекей. Енді қалай жасасақ болады? Біз былай жасасақ болады. Мына жерден y-ді таба саламыз. Мына жерден y табатын болсақ, бізде -2x болады. Дұрыс қой? Y-ді табатын болсақ, -2x болады. Мына бірінші теңдеудегі y-тің орнына -2x апарып қоя саламыз, мінекей. -2x апарамызды мына жерге қоя саламыз. Қалай болады сонда? X қосылған 2 көбейтілген -2x. Сонда x -4x болады. И минус 3x тең болады минус 6, 3x тең болады 6, 6-ны 3-ке бөлетін болсақ 2. X-тің мәні 2 шықты. Мына жерге барамызда минус 2 көбейтілген 2, X-тің орнына 2 қоямыз ғой, енді сонда минус 4 деген жауапты аламыз. Демек жауабы 2 де минус 4 болды. Көрдіңіздер ма? Енді 5 пен 6-ны өздеріңізге қалдырамын орындауға. Ол қалай? Тым қиындығы жоқ. Туру мен сияқты мына 4-ші есепті орындаған секілді. Бірінші ықшамдап аласыздар. Мынау x-іміз. Мен 5-ші ықшамдаудың қажеті жоқ. Бірден орындай берсеңіздер болады. 6-сында ықшамдайсыздар дағыны. Бірінші теңдеуден өзіңізге ыңғайлы тауып аласыздар. Қандай да бір айнымалыны и екінші теңдеуге апарып қоясыздар. Болды. Бар керегі осы ғана теңдеулер жүйесін шешуде. Барлығы түсінікті болды деп ойлаймын. Менің Instagram парақшама жазылуды ұмытпаңыздар. Барлық есептердің шығару жолдарын менің арнайы платформамнан таба аласыздар. Сонымен видеомен бөлісіңіздер. Келесі кездескенше.